Түркістан облысы бойынша жауынгерлік өнер қауымдастығы заңды тұлғалар бірлестігінің құрылғанына бір жылға жуықтап отыр. Осы аралықта қауымдастықтың жаттықтырушылары қажырлы еңбек етіп, спортшыларымыз облыс мерейін асқақтатып келеді. Сондықтан аталмыш қауымдастықтың құрметті президенті Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитетінің Түркістан облысы бойынша департаментінің бастығы Әбіл Сейіт Дүйсебаев жаугершілікке жекпе-жек түрлерінде оза шауып жүлделі орындарға ие болған аймақ спортшыларын арнайы алғыс хаттармен марапаттады. Жекпе-жек өнері өр рух пен бекем ерлік жігерді талап ететін спорт түрі. Бұл тұрғыда салауатты өмір салтын насихаттай отырып, аймақ мерейін асқақтатып жүрген спортшыларымызға сәттілік тілеген Әбіл Сейіт Ораз Ақынұлы осы бір спорт түрлерін дамыту бағытындағы жүйелі жұмыстардың жалғаса беретіндігін жеткізді. Мұндағы басты мақсат бұқаралық спортты дамыта отырып, олимпиадалық емес спорт түрлерінің халықаралық беделін көтеру болып табылады. Ассоциациямыздың басты мақсаты осындай бұқаралық спорт түрлерін елімізде дамыту, соның ішінде осы спортшыларымызда рухын жоғары ұстап, тек қана білектің күшімен емес, ақылмен өзіне, айналасына және қоғамына беделді азамат ретінде тәрбиелеу біздің ең басты мақсатымыз. Сол үшін бүгінгі өздеріңіз жетістіктеріңіз, түрлі спорт түрлерін алып келген жетістіктеріңіз құтты болсын. Алдағы уақытта да осындай жеңістің төрінен, биігінен көре берейік. Мына біздің бапкерлерімізге денсаулық, амандық тілейміз. Қазағымызда айтады, ат шаппайды бап шабады деп, соғысағандай. Мына барлық жұмыс осы біздің бапкерлерге байланысты. Сол үшін де ассоциацияның осы биылғы бір жетістіктерінің бірі осы үлкен облыс бюджетінен облыстық әкімінің қолдауымен үлкен қаражат бөлініп, соған мына біздің бапкерлерімізге сондай қаражатты төлеп, осы сіздердің жаттығу, оқу жаттығу жұмыстарыңызды жүргізіп жатырмыз. Аманшылық болса, болашақта да осы ісімізді алға баса береді деп ойлаймыз. Содан кейін осы жұмысымызды кеңейтеміз. Қай ауылда болсын, осындай өздеріңіздей жасөспірім балаларымыз бар. Сол ауылда орналасқан мынандай үлкен спорт кешендері болмаса да, сол мектеп төрінде, солардың спорт кешендерінде осы өзіміздің дүниемізді апарып, сол жерге осындай оқу жаттығу жұмыстарын жалғастырсақ деген ойымыз бар. Былай жалпы қамтуымыз тек қана мына аудан немесе осы қала айналасында ғана емес, осы еліміздің, соның ішінде облысымыздың түкір-түкіріне жеткізсек деген ойымыз бар. Бапкерлеріміздің көмегімен аманшылық болса, үлкен жетістіктерге жетеміз деп ойлаймыз. Сонымен бірге бұл күнгі шара барысында Түркістан облысы бойынша жауынгерлік өнер қауымдастығы заңды тұлғалар бірлестігі мен туризм және меймандостық халықаралық университеті арасында екіжақты меморандумға қол қойылды. Мұндағы мақсат оқу ордаларынан спорт клубын аша отырып, аймақта жекпе-жек спорты түрлерін кеңінен дамытуға бағытталған. Бұл тұрғыда тараптар бірлесіп жұмыс жасауға уағдаласты.